аспанда көрінбей қалады. Сол кезде Ибрахим айтады, жұлдыздар жоғып кетті ғой менің құдайым дейді, көрінбей қалды ғой дейді. Сөйтіп келесі түні ай көрінген кезде, мынау ай үлкенірек екен жұлдызға қарағанда, мен айға сыйынамын дейді. Сөйтіп таң атқан кезде ай да жоғалады. Сөйтіп айтады қауымына, егер мен құдайыма күндіз мұқтаж болсам, құдайымды қайдан табамын? Ай да жұлдыз да түнде ғана көрінеді. Күн шыққан күні мен мынау күн бәрінен үлкен екен, күнге құлшылық қыламын дейді. Содан күн батады, түн болған кезде күн жоғалып кетеді. Сөйтіп қауымына айтады, мен сендердің сыйынып атқан нәрселеріңе қатысым жоқ, бәрінен бас тарттым. Мен жұлдызға да, айға да, күнге де құлшылық қылмаймын дейді. Мен күнге құлшылық қылып жүрсем, түн болған кезде күн жоғалып кетеді екен. Егер мен түнде құдайыма мұқтаж болсам, күнді қайдан табамын? Ал ай мен жұлдыз түнде ғана көрінеді екен. Күндіз мен құдайыма мұқтаж болсам, жұлдыз бен айды қайдан табамын деп, сол жерде қауымын осындай бір мысалдарменен тура жолға шақырады. Ол қауымда иман келтірмейді. Сонда Ибрахим көшпекші болады. Кетіп әйелімен Лут үшеуі отбасымен Шам жеріне қарай көшеді. Шам жеріне көшіп, сол жерде бір ауылға орналасады. Одан бір заманнан кейін Ибрахим Мысырға көшпекші болады. Мысырға көшіп барған кезінде Мысырдың патшасы сондай бір залым патша екен. Өзінің патшалығындағы сұлу әйелдерді, әдемі әйелдерді тартып ала береді екен. Егер күйеуі бар болса, күйеуін өлтіреді екен. Егер күйеуі жоқ әйел болса, тартып алады екен. Ағасымен, інісінен, әкесінен. Содан Сара анамыз өте сұлу әйел болған. Бір нелерде келеді, хабарларда келеді. Хауа анамыздың жарты сұлулығы берілген дейді. Содан жаңағы Мысырдың патшасының жендеттері, солдаттары келеді. Ибрахимнен сұрайды, мына әйел кімің сенің дейді. Ибрахим бұл менің қарындасым деп айтады. Одан былай шығарып Сараны, мен сені қарындасым деп айттым. Екеумізден басқа жер бетінде мұсылман жоқ. Екеумізден де бір-бірімізге бауырмыз, аға қарындаспыз. Мені күйеуім деп айтпа, Аллах тағала өзі құтқарады сені. Деп сол жерде Ибрахим Сараны жібереді, өзі 2 рәкат намаз оқып бастайды. Сара келгенше намазда болады. Сара анамызды алып кетеді жендеттері. Патшаның құзырына кіргізеді. Патша Сараға қолын созып тиіспекші болған кезде Сара анамыз дұға қылады, я Алла, егер мен ар намысымды, ұятымды, күйеуімнен басқа нәрседен сақтаған болсам, мына залымның қолын тый дейді. Сөйдеді. Залымның қолы тартылып қалады, судорога сияқты болып. Қатты қиналып кетеді. Содан патша айтады, құдайыңа дұға қыл, мені жіберсін. Мен саған зиян қылмаймын дейді. Сара анамыз дұға қылады, я Алла, егер ол өліп қалса, менен көреді ғой. Бұны босат дейді. Аллах тағала босатады ол залымды. Кейін залым қайтадан сөзінде тұрмай, қайтадан қол созбақшы болады Сара анамызға. Сол кезде Сара анамыз тағы дұға қылады, я Алла, мына залым, егер мен ар-ұятымды, намысымды күйеуімнен басқадан сақтаған болсам, мына залымның қолын тый дейді. Сол кезде ол залымның қолы, денесі бұрынғысынанша судорога ұстап қатып қалады. Патша одан сайын қиналады. Одан кейін патша жалынады Сараға, құдайыңа дұға қыл, мен саған зиян қылмаймын. Сара, я Алла, мына патша өліп қалса менен көреді ғой. Босата көр оны дейді. Одан Аллах тағала босатады оны.
қолы қатып қалған судорог ұстап. Жаңа патша қайтадан сөзінде тұрмай тағы да қолын созбақшы болған кезде Сара анамыз тағы дұға қылады. Анау бұрынғысынша сондай қатты қиналады патша. Одан кейін айтады, енді бұл жолы еш саған зиян бермеймін дейді. Сөйтіп Сара анамыз дұға қылады, я Алла, бұл патша өліп қалса менен көреді, босата көр дейді. Сөйтіп Аллах тағала босатады оны. Содан жаңа патша солдаттарын айқайлайды, сендер маған кімді алып бергенсіңдер? Шайтанды алып бергенсіңдер сендер. Бар жіберіңдер мына әйелді, қасына Хажар деген күң әйелді қосып беріңдер дейді. Сөйтіп Сара Хажар деген күң әйелмен бірге келеді. Сөйтсе Ибрахим әлі намаз оқып тұр екен. Сөйтіп намазда қолын ишара қылып, не болды, не хабар деген сияқты. Сара анамыз айтады, Аллах тағала залымның қолын тыйды, бізге Хажарды сыйлады дейді. Ибрахим бұл қауым жақсы қауым емес екенін деп тез жиналады да Хажар, Сара үшеуі Палестинаға, жаңа Шам жеріне қарай қайтадан жол тартады. Палестинаға қайтып келеді Шам жеріне. Содан Сара мен Ибрахимде ұзақ жылдар бала болмаған. Күң әйел негізі Сараның елігінде ғой. Содан Сара анамыз, Ибрахим, арамызда бала болған жоқ, мына Хажарды саған сыйлайын деп, Хажарды күңдікке Ибрахимге береді. Ибрахим Хажар анамызды екінші әйелі қылып алады. Сөйтіп одан Исмаил дүниеге келеді. Одан Сара әйел емес пе енді, қызғанады. Аллахтың бұйрығыменен Аллах тағала оны қазіргі Мекке жеріне, бұл кезде әлі Мекке қаласы жоқ еді, екі таудың ортасында еді, Ақшабайын деген. Елсіз ешкім тұрмайтын сондай бір таулы жер еді. Содан Аллахтың бұйрығымен Ибрахим үн-түнсіз Хажарды, Исмаил әлі сондай 2 жасқа толмаған, әлі мамасының, анасының омырауын еметін сондай жастағы бала еді. Ибрахим көлікке отырғызып, екеуін сол Мекке жеріне алып келеді. Қанша күндер жүріп, күндер жүріп, Мекке жеріне алып келеді. Сол жерге екеуін тастап кетеді. Сонда Хажар анамыз Ибрахимді, неге бізді мына елсіз жерге тастап баратсың деп оны жазғырады. Ибрахим үндемейді. Содан Хажар түсінеді бұл Аллахтың бұйрығы екендігін. Хажар анамыз айтады, Ибрахим, бұны Аллах тағала бұйырды ма дегенде, Ибрахим иә дейді. Онда Аллах тағала бізді тастамайды, жай қалдырмайды, бізді қамқорлығына алады Аллах тағала деп, жерде сол тағдырына разы болып, сабыр етіп, Хажар анамыз сол жерде қалады. Одан Ибрахим біраз жүргеннен кейін Аллах тағала дұға қылады. Рабби жаал хадал балада амина дейді. Раббым мына қаланы бейбіт қала ет, тыныш қала ет. Мені және ұрпағымды бұттарға, өзіңнен басқа нәрсеге сыйынып кетуден сақта дейді. Раббана инни асканту мин зуррiyяти биwadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram дейді. Раббымыз, мен өзімнің бір ұрпағымды сенің харам еткен, тыйым салған Байтул Мухаррам болған Қабаның жанына, яғни әлі Қаба жоқ еді ол кезде, сол қасиетті үйіңнің қасына егін өспейтін сайға қалдырып бара жатырмын. Олар намаз оқысын және адамдардың жүрегін оларға қарай бұру дейді. Сөйтіп Ибрахим дұғасы қабыл болады. Содан сол жерге бір құдық, Замзам құдығы ашылады. Оның өзінің оқиғасы бар. Хажар анамыз, Исмаилдің анасы, сол жерде бірнеше күндер
неше күндер жаңағы құрма және су алдырып кетеді Ибраһим. Сол құрма таусылады, су бітеді. Содан кейін су іздеп ары бері Сафа мен Марваның ортасына 7 рет жүгірген. Сөйтіп келсе, Жебрил алейхиссалам түсіп құдық қазып жатыр екен. Зәмзәм құдығы ашылған. Одан Исмаилдің анасы Хажар анамыз сол жерде сол зәмзәмнен ішіп баласын емізіп отырады. Бір кезде Йемен жерінен, Йемен деген Сауд Арабияның оңтүстігінде мемлекет бар. Сол жерінен бір Журхум деген бір тайпа көшіп келе жатырған болады. Көшетін жер іздеп. Сол Меккенің жанынан бұрын өтетін еді, ол жерде ешқандай су жоқ еді. Одан жаңағы кісілер әдетінше сол жерден өтіп бара жатырған кезде, Ибраһим айтты, адамдардың жүрегін оларға қарай бұр деп. Бүйтіп қарайды, сол жерде құстардың ұшып жүргенін көреді. Ол айтады, бұл жерде құстар ұшып жүр, онда жақын жерде су бар. Бұрын біз өткен кезде бұл жерде су жоқ еді, су қайдан пайда болды екен деп. Одан бір адамды жібереді, барып көріп кел деп. Бір адам келеді, көреді, ол жерде Хажар анамызбенен Исмаил кішкентай бала. Қайтып келеді, ол жерде емізулі баласы бар, әйел бар дейді, басқа ешкім жоқ дейді. Су бар дейді. Журхум деген тайпа Аллах Тағала жүректерін сондай бұрып қойған. Ынсафты болған, сондай әділ, жақсы адамдар болады. Келіп, Хажар анамыздан рұқсат сұрайды, қасыңызға орналассақ, қоныстансақ бола ма дейді. Қоныстан дейді, бірақ су менікі дейді. Содан Хажар анамыз, пайғамбарымыз айтқан, саллаллаху алейхи уассалам, сөйлесуді жақсы көретін әйел еді дейді. Яғни орысша айтқанда общительная, сондай сөйлескенді, әңгімелескенді жақсы көретін. Әйелдердің табиғаты бәрі сондай ғой. Содан жаңағы сол адамдармен, әйелдермен әңгімелесіп, үйренісіп кетеді. Тілін үйреніп олардың. Исмаил де араб тілін үйреніп өседі. Сонда бір риуаятта да келеді, ең араб тілін таза, өзінің әдеби тілінде сөйлеп, ең бірінші сөйлеп бастаған ол Исмаил дейді. Өйткені ол вахи арқылы сөйлескен арабтармен. Аллах Тағала үйреткен ол кісіге. Исмаил араб болмаса да, сол арабтардың ортасында өмір сүріп, соларға жіберілген пайғамбар. Солар Исмаилдің дінін біраздан кейін қабылдайды, мұсылман болады, ол Журхум тайпасы. Исмаил өседі. Ибраһим алейхиссалам ара гідік келіп тұратын болған, көріп өзінің баласын, әйелі Хажарды, сол ел қонғанын көреді. Одан кейін сол жерде Исмаил ержеткен кезде Аллах Тағаланың бұйрығы, сол жерге Кааба салынады. Ибраһим екеуі Каабаның құрылысын бастайды. Исмаилға келеді, Исмаилмен кездесіп, әкеліп алалы, ұзақ уақыт көріспеген. Сөйтіп айтады, Аллах Тағала өзінің үйін салуды бұйырды дейді. Сен маған көмектесесің дейді. Исмаил мен Ибраһим, ол Кааба негізі бұрын болған ол Меккеде. Оны ең бірінші салған Адам алейхиссалам болған. Адам алейхиссалам Аллахтың үйін салған. Ал топан су кезінде Аллах Тағала сол Каабаны аспанға көтеріп алып кеткен екен. Ол Кааба қазір 7-ші аспанда Байтул Маъмур деген, толық соған үй деген. Оның ірге тасы қалып қалған. Үлкен дәу тастардан жасалған. Содан Ибраһим Аллах Тағаладан сұрайды, ол Каабаның ірге тасы қай жерде екен. Аллах Тағала бір өзінің білдіруімен білдіреді. Сөйтіп сол жерде қай жерде екен білгеннен кейін жерді қаза бастайды. Ұзақ жылдар болмағаннан кейін құм басып, іргетасы көрінбей қалған. Жерді қазып, сол Каабаның іргетасын тауып алады. Үлкен дәу тастарды көреді. Сөйтіп соның үстіне тастан қашай бастайды, бәрін қалай бастайды. Содан ортасына жеткен кезде бір бұрышына тас жетпей қалады. Исмаилге айтады, мына бұрышына келетіндей бір тас іздеп кел дейді. Исмаил барып, сол жерге келетіндей тас іздеп жүрген кезде Жибрил алейхиссалам аспаннан түсіп, жәннаттан бір тасты алып келеді. Тура сол жерге, сол
орамға сәйкес келетін размері. Мынаны қой дейді.